Атырау облысындағы 10 мектепте асхана жоқ. Өңір билігі осыдан 9 жыл бұрын қазынадан миллиардтар бөліп қолға алынған жапсарлас ғимарат құрылысы аяқталмай отыр. Ал тегін тамақпен қамтылатын оқушылар қарын тойдыру үшін кезек күтуге мәжбүр. Себебі ас қабылдауға жасақталған аядай бөлмелерге 30-ға жуық бала ғана сияды. Толырақ тілшілер қатысын. Қолданысқа 70 жыл бұрын берілген қаладағы нөмірі 15-ші мектепте 1000-нен аса бала білім алады. Мұнда 2 ауысыммен оқитын балалардың тамақ ішуі мұңға айналған. Себебі ғимарат ішінде асхана жоқ. Аядай бөлмеде тегін берілетін тамақты тұтыну үшін кезек күту қажет. Балалар кейде үйден тамақ ішуге үлгермей асығыс кетеді. Бастауыштағыларға тегін берілетін болғандықтан уайымдамаймыз. Ал үлкен сыныптағы балама үйден салып беремін. Әйтеуір мектептің бір бұрышында жейді. Бірақ асхананың болғаны әрине дұрыс. Ата-ана ретінде мәселенің тезірек шешілгенін қалаймын. 2015 жылы қазынадан қаржы бөлініп бұл мектепте асхана есебінде жапсарлас ғимарат құрылысы басталған, бірақ салғырттық танытқан мердігерлер кесірінен жұмыс орта жолда қалып отыр. Аралсырой деген салды, бірақ содан бері қолданысқа берілген жоқ. Оның ішінде не жарық жоқ, не жылу жоқ, ешқандай манағы коммуникация өткізіп отырған жоқ. Жиһаз да ешнәрсе жабдықталмаған. Оны сондықтан біз пайдалана алмай отырмыз. Асхана болса, бүкіл мұғалімге де балаға да бәріне тиімді болады. Бұдан өзге 9 жыл бұрын дәл осындай 9 мектепте жапсарлас ғимарат салынады деп бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініпті. Тендерді ұтып алған компаниялар төңірегінде шу шығып, бірнеше лауазымды тұлға мен серіктестік өкілдері тергеуге алынды. Шығын мемлекетке қайтарылғанымен мәселе әлі күнге дейін сол күйі шешілмеді. Сол 6 мектептің 4 асханасының іске қосуға байланысты арнайы хат беріліп, бүгінгі таңда сол жапсар жайларды асхана ретінде іске қосуға байланысты жұмыстар рәсімделіп жүргізіліп жатыр. Құрылыс басқармасы осы 6 асхананың 4-теуін рәсімдеу жұмыстарын аяқтап, құрылысын бастап кетуге байланысты жұмыстар жүзеге асырып жатыр. 15-ші мектептің жапсарлас ғимаратында ешқандай құрылыс жұмыстары жүріп жатқан жоқ, ал құрылыс басқармасындағылар жұмыс қарқынды деп жазбаса жауап берді. Ал облыстағы асханасы отырған 10 мектептің жайы не болары белгісіз. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.